Отан Мергенбаеваның анасы. Ей, сендер мені күйдіретін шығарсыңдар, а? Аңшыбаева. Отан кім, айтсаңшы, отан кім? Аңшыбаева. Отан саған кім? Айт, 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 отан кім саған? Дөңкиіп алып өте пәле осы бар ғой. Қасқырбаева. Не жұмысың бар, өзі біледі ғой. Мен сұрақ қойып тұрған жоқпын ба? Қазір айтады, айтады. Қойсыңдаршы. Тұрыңдар. Не? Айтшы. Отан менің әжем. Қалай әжең? Ол неге анаң емес? А? Неғып отанды сонша қартайтып жібердің бе? Аңшыбаева 5 жасынан анасынан айырылып, әжесінің қолында өскен. Жоқ, енді оны... Танас, танас, сабыр сақтаңдар. Жарайды. Енді оны есіме Жап аузыңды. Енді жатқан жер жайлы болсын, иманы саламат болсын. Ой, анасы тірі. Тірі. Не айтып тұрсыңдар сендер? Анасы просто тастап кеткен әжесіне. Ай, сендер тұрыңдарыңа. Тірі екен ғой анаң. Әжем, Жолбарыс па? Әжемді сағынып кеттім. Ей, ана әжең тіпті үшкірген тоңқайып кетпесін. Жоқтай берме. Не? Әжемді сағынып кеттім. Не істеймін мен, не істеймін? Қолымнан не келеді мен? Әжеңді сағынатын бар, келмеуім керек еді. Қойшы. Не болды сенің әжең? Айт сал. Вай, через две.